егер бір жарық көзінен таралған жарық толқындары екі параллель саңлауда дифракцияға шыраса, пайда болған айналмалы толқындар бір бірімен интерференцияға ұшырайды егер екі саңлаудың үстіңгі жағында пайда болған айналмалы толқынның бейнесін салсақ біз кезектескен ашық және күңгірт жолақтарды көреміз ашық жолақтар толқынның конструктивті яғни күшейген интерференциясына ал күңгірттер толқынның деструктивті әлсіреген интерференциясына сәйкес келеді максимум конструктивті интерференцияның бағыты қызыл сызықпен ал максимум деструктивті интерференция бағыты көк сызықпен белгіленген интерференцияланған толқындар экранға мысалы ақ қабырғаға түскен кезде экрандағы кейбір нүктелер жарық бір саңлаудан өткендегі қарағанда жарығырақ осы кезде басқа нүктелердегі жарық күңгірттеу болады экранның ең жарық жері саңлауға қарама қарсы тұс болады бұл тұстан алыстаған сайын жарығы бірте бірте күңгірттене беретін тіпті жарық бірнеше саңлаудан қатар түссе де қараңғылық орнай түсетін яғни белгілі бір толқындар бір бірін жойып отыратын нүктелерге кезігеміз одан да алыстай түссек бастапқыдай өте жарық болмаса да қайтадан жарығырақ аймақтарға тап боламыз нәтижесінде экранда мұнда көрсетілгендей интерференциялық өрнек пайда болады